Сағатты көпір. Бұл таңға жайып көпір Швейцарияның Люцерн қаласында сонау 1333 жылы салынған болатын. Ол Рейс өзенінің қиғашынан басып өтеді. Еуропада орналасып, ағашпен жабдықталған бұл көпірдің үлкен тарихы бар. Көпірдің іші 16-шы ғасырдың тарихын баяндайтын суреттермен безендірілген. Өкінішке орай 20 жыл бұрын болған өрттің себебінен көптеген суреттер қалмаған. Шамамен көпірдің 3-тен 2 бөлігі және 110 суреттің 85-і өртеніп кетті. Сол картиналардың кейбіреуі 1611 жылға тиесілі еді. Тек 25 картинаны сақтап қалып, бір жыл өткен соң көпірдің өзі де жөндеуден өткізілді. Англияда Ньюкасланның қақ ортасында Тайн өзенінің үстінде орналасқан Гейтсехтегі Миллениум көпірі 2002 жылы салынған. Бұл көпірде ешкімге ұқсамайтын құрылыммен ерекшеленеді. Бір жағымен төңкеріліп тұрған кезінде қарапайым жаяу жүргіншілер өзенінің арғы бетіне өте алады. Ал келесі жағымен төңкеріліп тұрған кезде керісінше қайықтар мен кемелер өте алады. Қайталанбас дизайн үшін көпір көптеген марапаттарға ие болды. Оны кейде қысық көз деп те атайды. Риальто көпірі Италияда орналасқан, терең тарихы бар бұл көпірдің. 16-шы ғасырда, нақтырақ айтқанда 1181 жылы салынған. Бірақ ол кезде тек Гранд каналының арғы бетіне өту үшін ғана пайдаланылған. 1551 жылы басшылар көпірді үлкен етіп салуды жөн көреді. Адамзат тарихында мәртебеге ие Микеланджело, Палладио секілді архитекторлар өз жобаларын ұсынады. Ақырында бұл мәртебеге Антонио да Пантеге бұйырады. Көптеген архитекторлардың осы жобамен жасалған көпірдің шыдамды болатындығына күмәнмен қараған, алайда көпір осы күнге дейін аман сау тұр. Жаңа көпірлер салынбайынша Риальто көпірі Венецияның екі шетін жалғастырған жалғыз көпір болатын. Сиду көпірі 2009 жылы ашылған. Қытайда орналасқан бұл өткел заңды түрде әлемде ең биікте орналасқан көпір. Әрі биіктен қорқатын адамдар үшін ең қорқыныштысы болар. Бұл жерден 496 метр биіктікте орналасқан. Бұл Эйфель мұнарасы, Гиза пирамидасы, Биг Бен, еркіндік ескерткіші секілді ғимараттардан да биік. Ол Қытайдағы Хубэй провинциясында орналасқан өзен аңғарынан өтеді. Оның орналасқан жеріне сәйкес салу барысында көптеген қиындықтар болды. Көтерме крандар мен тікұшақтарды қолдану мүмкін емес болды. Ақырында инженерлер солардың орнына зымырандарды пайдаланайық деген ойға келді. Зымыранға 1000 метрді қамтамасыз ететін кабельдерді байлап, көпірдің негізін қалаған болатын. Осыншама қиындықпен салынған бұл көпір көптеген жылдар бойы ең биікте орналасқан көпір болып қала беретіні анық.